ғасыр олжасы. Серуендеуге шыққан ер адам 1500 жыл жасырын жатқан үлкен қазынаны тауып алды. Ал археологтар ғасыр олжасы деп баға берді. Сирек кездесетін олжаны жақында Норвегияның 51 жастағы тұрғыны Эрланд Барри Ставангер қаласының маңындағы Реннесе оңтүстік аралынан тауып алған. Металл зейтін құрылғымен серуенге шыққан ол, бастапқыда көмілген шоколад монеталар таптым деп ойлаған. Бірақ бұл нағыз қазына болып шықты. 9 алтыншақ, 3 сақина және 10 алтын жу. Бұл көне зергерлік бұйымдардың 1500 жылдық тарихы болуы мүмкін. Дәрігер Эрланд Барриге таза ауада көбірек серуендеуге кеңес берді. Кейіннен ол жыл басында металл детекторын сатып алып, серуенге алып шығып, ермек еткен екен. Ставангер университетінің археологиялық мұражайының директоры Оле Матсен бір уақытта және бір жерде сонша алтын табу өте ерекше жағдай деп пікір білдірген.